Алматы облысында 37 жастағы айел 10 жасар баласын пышақтап тастаған. Өтеген Батыр ауылының тұрғыны жеткіншекті ас бөлмеде 16 жерінен жаралап тамағын кесіп үлгерген. Немересінің қансырап жатқанын көрген атасы бірден жедел жәрдем шақырған. Анасын мұндай қатыгездікке итермелегеніне, оған қандай жаза тағайындалмақ? Өлім аузынан қалған баланың денсаулығы қалай? Жанар Ғаниқызы біліп қайтты. Тұрғындардың айтуынша зардап шеккен бала дәл мына үйде тұратын еді. Ал қатыгез ана есік алдын шаштараз етіп, жасақтап, оны жалға беріп, күнделікті нәпақасын табатын көрінеді. Алайда көріп тұрғанымыздай мұнда қазір ешкім жоқ. Ал пәтердегілер өкінішке қарай бізге сұхбат беруден бас тартты. Көршілердің айтуынша, әйел адам соңғы 2-3 күнде бір түрлі мінез танытып, оны TikTok әлеуметтік желі кейіпкерлерінің өлтіргісі келетінін айтып, көмек сұрапты. Содан 2 күн бойына үйден шықпай қойған көрінеді. Позавчера вечером вот. Осыдан бір күн бұрын кешке көршілерді жинап, көмек сұраған еді. TikTok туралы бір түрлі әңгімелер айтты. Бүкіл әлемге қауіп төніп тұр. Мені балаларымды біреу өлтіргісі келеді деді. Оған қоса бұрын қайтыс болған әкемді өлтірген адамды таптым. Тәртіп сақшыларын шақырыңдаршы деді. Ал анасы өз қолымен пышақтап тастаған жеткіншек Алматы аймақтық балалар клиникалық ауруханасының жансақтау бөлімінде жатыр. Оған дәрігерлер 1,5 сағат бойы ота жасаған. Қазір науқастың жағдайы ауыр. Мойын аймағында жаңағы қалқанша безі мен кеңірдектің зақымдалуы бар. Ол жараларын бәрі тігілді. Барлық жасалынды оталар. Отадан кейінгі қойылған диагноз көптеген дененің жаңа кесілген, тығылған жарақаттары. Мойын аймағы, арқа аймағында, сол жақ қол аймағында. И травматикалық шок 1-2 дәрежелі. Бала бүгінгі таңда от жансақта бөлімінде жатыр. Баланың жағдайы ауыр, тұрақты. Облыстық полиция департаментінің мәлімдеуінше, қазір баланың анасына қатысты тергеу жұмыстары жүргізілуде. Оған сот психиатриялық сараптама тағайындалды. Заттай дәлелдемелермен қылмыс құралы пышақ тәркіленіп, қылмыстық іс материалдарына қосылды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 106 бабына сәйкес, яғни денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Психолог мамандар 37 жастағы келіншекте психологиялық ауытқуы болуы мүмкін дейді. Шынайы өмірдегі қиындықтарды қабылдағысы келмегендіктен өз қиялында өмір сүрген деген болжам айтты. Бұл әйелде параноидалдық психоз болуы ықтимал. Тұрмыстық жағдайдың қиындығы, жақындарының қолдау көрсетпеуі де осындай қайғылы жағдайға әкеп соқтырады. Онсыз да қиын кезде тұтынатын контентте өте нашар әсер етуі мүмкін. Сондағы кейіпкерлер жанында жүргендей сезінуі мүмкін өзін. Өз кезегінде психолог мамандар әлеуметтік желідегі күдік тудыратын дүниелерге әуестенбей, олардан аулақ болуға шақырды. Жанар Ғаниқызы, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.